2019 жылдың қараша айында Алматы қаласында экс-прокурор мен банктің белді қызметкері қыз зорлады деп айыпталған. Енді олар сот алдында жауап бере бастаған деп хабарлайды КТК телеарнасы. Тергеу мәліметінше ішімдікке сылқия тойған банкир және экс-прокурор досымен бірге өзінің жүріп жүрген қызын асқан қатыгездікпен зорлаған. Пәтерде негізі 5 жігіт болыпты, дегенмен тек қана біреу ғана қамауға алынған. Ал экс-прокурор 84 миллион теңге тұратын зәулімін кепілдікке қойып, бостандықта шалқып жүр. Жәбірленушінің айтуынша, 38 және 40 жастағы күдіктілердің көрсетпегені жоқ. Түні бойы топтасып зорлап, одан қалды соққыға шыққан. Тек таң атып, екеуі ұйқыға кеткенде ғана қыз пәтерден қашып шыққан. Шұлығымды мойныма байлап, үніңді өшір деді. Екеуі түні бойы тоқтаусыз зорлады. Тоқтатыңдар деп жалындым, жыладым. Сөзіме ешкім құлақ аспады. Ұрып соғып, көрсетпегенді көрсетті. Шашым жұлынды, денемнің сау жері қалмады. Шаруам бітті, өлдім деп ойладым, дейді жәбірленуші. Оқиға Алматының ең элиталы тұрғын үйінің кешендерінің бірінде болған. Банктың белді қызметкері өзінің жүріп жүрген қызын қонаққа шақырады. Пәтерде бұлардан басқа тағы да 5 жұп болған, бірақ олар көп ұзамай үйлеріне қайтып кеткен. Солардың артынша пәтерге 3 жігіт кіріп келген. Жәбірленуші үйіне қайтпақ болғанда экс-прокурор есікті құлыптап қызға тиісе бастапты. Содан банкердің де ойы бұзылып, екеуі қызды төсекке сүйреді, дейді жәбірленушінің адвокаты. Ал қалған үшеуі болса әрі қарай ішімдік ішіп отыра берген көрінеді. Қыздың құтқарыңдар деген айқайын таңға дейін естіген үшеуі қазір сотта куәгер болып отыр. Күдіктілер арызыңды ал деп талай мәрте қоқан-лоқы көрсеткен. Жәбірленушінің үйіне түнде барып, туыстарын қорқытып болмаған соң ақша да ұсынған. Енді кәмелетке толмаған балаларының барын айтып, соттан жеңілдік сұрап отыр. Бірақ біз олардың жазаға тартылуын талап етеміз, деді адвокат Жанна Оразбақова. Мәліметтерге қарағанда істі болып жатқан экс-прокурор екі бірдей аудандық прокурордың көмегімен қызметін атқарған. Алматы қалалық прокуратурасында да жұмыс істеген көрінеді. Тергеу басталғанда қамауға алынғанмен көп ұзамай 84 миллион теңге тұратын коттеджін кепілдікке қойып, бостандыққа шығып кеткен. Қазір қамауда тек банкир ғана отыр. Ал сотта банкир мен экс-прокурордың құқығын бірдей 5 адвокат қорғап жатыр. 27 тамызда басталған сот процесінде олар тергеуге көңілі толмайтынын айтып, істі қайта қарауды сұрады. Алайда сот өтініштерін кері қайтарыпты. Процесс күдіктілердің талабы бойынша жабық есік жағдайында өтуде.